Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Газмастер. Достар, бүгін біздерде өте дерзкий, керемет видео болайын деп тұр. Оны осы видеоның сыртынан да өздеріңіз көріп отқан боларсыздар. Бүгін біздерде менің гильдиямдағы балаға, әрине, прокачка аккаунт болып отыр. Мен оны ВК-да өзіміздің осы гильдияның балдары группамыз бар. Сол группада мен комната, бір комната ашып, кім топ бір алады, сол балаға мен прокачка жасап беремін деген болатынмын. Әрине, бізде осы бала топ бір алды. Сол үшін біз бүгін прокачка жасайтын боламыз. Әрине, ол жақта бүгін бізде суперия шықты, мен оны алып алдым. Так, ол складта. Так, набор, достар, міне, дәл осы 300 кристалл ішінде және де 5 кровавый оны деген скар және де МП40 АК, содан соң М4А1 МК. Осылар төрт лутбокс бар. Осыларды бүгін біз ашатын боламыз. Так, так, наборға кіреміз. Открыть. Өте тамаша. Так, лутбоксқа кіреміз. Лутбокстан не адамды алайық, достар. Адам, көбісі адам алып, осындай навсегда скиндер алып алады. Так, қараға қойық. Ок. Так, дәл осылай. Бірақ оны білмеймін, түсе ма, түспей ма, оны нақты біле бермеймін. Так, біз қайсыдан бастасақ болады екен? Так, достар, бүгін біздерде осы распродажада Черная пятница деген шығып тұр екен. Біз бүгін осыны, осы бізде қазір 310 кристалл бар, осыға Черный пятницаға кіріп, заттар алатын боламыз. Осылардың барлығын алып болған соң, біз лутбокс барлығын бірге ашатын боламыз. Менің гильдиядағы бала маған осы Черный пятницаны ішіндегі заттарды ал деген болатын. Оның ішінде АК дракон және де винтаж. Тамаша, 78% скидка. Мынаны алайық және де бір оружейный алайық. Барлығы 297 дейді. Так, алайын ба? Так, қайсысы жақсы? Винтаж, винтаж керек секілді бұл балаға. Душа дейді. Так, қайсысын алсақ болады? Так, инкубатор. Так, мынау неше теңге болады? Главер банда дейді. Главер банда және душа деген бар ма екен бұл балада? Көрейік қазір. Так, так, ешқандай зат жоқ сияқты бұл балада. Иә, ешқандай да зат жоқ. Так, так, достар, бүгін біздер дәл осы заттарды алатын боламыз. Душа және де оружейный алатын боламыз. Ал кеттік, бісміллә. Купить. Так, біз төрт зат ал, 13 кристаллға ешқандай нәрсе түспейді. Так, енді шығамыз. Так, склад. Вау, өте тамаша, өте тамаша. Және де біз тағы не алып едік? Иә, бол болған секілді. Міне, мына екі 10 лутбокстан, винті және де осы лутбокстардың барлығы. Так, және де біз оружейный джекпот, осы оружейный алған болатынбыз. Оны бар, 36 лак екен бұл балада. Так, ішінде өте тамаша деген заттар бар екен. Біз бүгін осы АК-ны түсіріп тырысатын боламыз. Так, бірінші осыдан бастайық. Бір бірлеп па, көп созбай, оннан сразу аша салайық. Так, мынаның ішінде тамаша заттар бар екен. Оннан кеттік. Ал, достар, бісміллә. Бізге, так, бүйтіп, бүйтіп, бір бір өйстіп, өйстіп, бір осы эмоция жасап, так, барлығын істеп, так, осы эмоциялардың бәрін жасап, және де мына жақта золотойға кіреміз. Біреуін айналдырамыз, екіншісін айналдырамыз, үшіншісін айналдырамыз. Так, ендеше кірдік және де бісміллә, кетті. Так, 36 бізде лаки. Бұл жол түсе ме екен? Вау, тамаша. Және де бұл жол бізге 24 сағатқа берді. Жоқ, бізге, достар, әрине, бұл жолы бізге ешқандай да, өкінішті болды, бұл балаға ешқандай да бір навсегда оружие түсіре алмады. Хотя бы мыналарда жоқ. Ал түсіре алмадық. Так, бұл жерде мына бесеуін аламыз. Вау, тамаша. Так, осыларды да ашып жіберейік. Так, так, бізге не түседі екен? Бірдеңе түссе екен. Так, так, достар, әрине, мынау не мынау? Уа, достар, әрине, бұл өте тамаша прокачка болды, достар. Міне, бұл деген онын аштық және де ана бесеуін алғаннан біз өте тамаша АК-ны түсіріп алдық, достар. Өте тамаша прокачка аккаунт болды. Так, бұл біреуі бізге маңызды емес секілді. Так, достар, өз көзіме өзім сенбей отырмын. Өте тамаша, өте тамаша прокачка болды. Біз түсірдік және де осыны түспеді деп отқан жерден осы АК-ны түсіріп алдық. Так, достар, енді біз складқа кіреміз. Так, бұл жерден де енді эмоция жасап жіберейік. Так, осының барлығы, эмоцияның барлығын түсіріп, және де бір тағы да бір джекпот ашып жіберейік, достар. Әрине, бұл шын сияқты, достар. Так, өздеріңіз де істеп қараңыздар осындай. Так, складқа кіреміз, лутбокс. Так, мынаны ашайық және де бір бірлеп ашсақ бола ма, жоқ, или он оннан? Так, достар, АК драконды бір бірлеп ашайық. Так, кеттік. Ал, бісміллә. Так, 24 сағат, 24 сағат. Неге, неге бершеші маған, АК дракон? 7 күн, жақындадық. 7 күн, 24 сағат. Жоқ, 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 жоқ. Так, қалғандарын екеуін бірден ашатын боламыз. Так, бісміллә. Жоқ, бұл, достар, әрине, АК-ны бермеді бізге. Так, енді мына МП 40-ты да барлығын бір бірлеп ашатын боламыз. 7 күн, жақындадық және де 24 сағат. Так, барлығын бір бірлеп ашайық. Так, ештеңе түспей жатыр бұл жолы бізге. Неге? Бір АК түсті, бірақ тағы да бізге бір нәрсе түсіру керек. Так, осылай аша бергеніміз дұрыс деп ойлаймын. Түссе екен осы балаға бірдеңе. Так, осыдан бір оружие түсіріп алу керек, винтаж ба, бірдеңе. Так, о, так, 24 сағат, неге? Так, 24 сағат, 24 сағат, неге, неге? Берсейші, Гарена, ей. Так, мынада бізде сегіз бар екен. 7 күн. Жоқ, бұл М 40-ты да бізде кетті. 3 күн. Кровавая луна дейді, водняка дейді, розовый слой. Берсайшы, берсейші, берсейші. Так, винтаж, 3 күн. Так, осы АК-ны ашайық. Жоқ, 24 сағат бізге. Және де осы скарды ашайық. Жоқ, және де жоқ, бұл жерде ештеңе бермеді бізге. Так, винтаж және де бесеуін сразу открыть етеміз. Бісміллә. Достар, ештеңе, бізге ешқандай оружие навсегдаға түспеді, өкінішке орай. Бізге бүгін бұл балаға прокачка өте керемет прокачка болды деген ойдамын, бірақ бізде бірде бір оружие навсегда түсіре алмадық. Тек қана АК навсегда түсті, қалғандары бізде навсегдаға түскен жоқ, өкінішке орай. Так, авиан винтаж дейді, бұл 7 күнге түсіпті және де МК, бұл 10 күнге түсіпті. Так, вау, глаз смерти бар екен. АК дракон 23 күнге, 23 күн. Міне, біздің навсегда түсірген АК-мыз, өте тамаша АК. Урон 2, перезаряд 1. Бұның қасында бірақ АК, осы АК, АК дракон жақсы. 2 урон, 1 скорость бар екен. Так, басқа МП5 19 күнге, тамаша кәдімгі. Так, вау, кровавая луна 6 күнге түсіпті және де винтаж, бұл 9-10 күнге түсіпті. МП 40 12 күнге, тамаша, тамаша. Тек қана бір оружие түсті, өкінішке орай. Вау, 7 күнге, тамаша прокачка болды, достар. Келесі видео қандай болсын, оны комментарийға жазып кетеміз. Және де, достар, сіздер прокачкаға түсу үшін 100 лайк және де 100 подписчик болуы керек. Бұл менің гильдиямдағы адамдарда болды. Сол себептен енді сіздерге де, подписчиктеріме, істейтін боламын. Супер ящик шықса, бізде өзім қараймын, әрине, ВК-дан жазатын боласыздар өздеріңіз. Мен сіздерге прокачка жасап қалуым мүмкін. Жай ғана бұл супер ящик, супер ящик прокачка емес, бұл 1000 кристалл деген сияқты прокачкалар болады. Сіздер ол үшін бағана айтып кеткенде 100 лайк, 100 подписчик болуы тиіс. Және де алдыңғы видеода сіздер 10 лайк және де сол баяғы 60 подписчик екен. Біз өте керемет дамып келе жаттық арасы. Сол үшін сіздерге көп көп алғысымды айтамын. Әрі қарай да дами берейік, достар. Ал ендеше, сау болыңыздар.